Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 29 наурыз бен 2 сәуір аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Сыртқы істер министрлігінің алаңында агенттік пен сыбайлас жемқорлықтың алдын алу оған қарсы мәдениетті және парасаттылық идеологиясын қалыптастыру мәселелері бойынша бірлескен кеңес өтті. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасына сәйкес аумақтық департаменттердің бірінші басшылары 17 азаматты қабылдап 14 мәселені қараса, олардың орынбасарлары 29 азаматты қабылдап 17 мәселені қарады. Осы аптада Ақтөбе облысының әкімі Оңдасын Оразалиннің қатысуымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі ведомствоаралық комиссия отырысы өтті. Отырыста жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру нәтижелері мен кемшіліктері айтылып, алдағы мақсат-міндеттер талқыланды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы халықаралық тәжірибемен бөлісу мақсатында Азия Даму банкінің өкілі Чулпон Мамбетова Шотландияның Эдинбург қаласынан Антикор Лайфқа онлайн сұхбат берді. Халықаралық сарапшы Даму банкінің парасаттылықты қалыптастыру шараларымен бөлісіп, агенттіктің сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты іске асырудағы қызметіне оң баға берді. Агенттік алаңында Антикор Лайф жобасының аясында нормативті құқықтық актілердің жобаларына жемқорлыққа қарсы сараптама жүргізу жөніндегі сарапшы Айдын Төрежановтың, экономист Олжас Құдайбергеновтың, Қазақстан темір жолы филиалының директоры Бауыржан Орынбасаровтың қатысуымен өзекті тақырыптар бойынша онлайн сұхбаттар өтті. Сондай-ақ агенттіктің әлеуметтік желілерінде және Тенгриньюс ақпараттық агенттігінің сайтында агенттіктің жедел тергеу қызметіне арналған брифингі тікелей эфирде өтті. Агенттік ашық бюджет жобасының аясында бюджет қаражатының тиімді игерілуіне қоғамдық бақылау жүргізуді жалғастыруда. Үстіміздегі наурыз айында агенттік қызметкерлері мен қоғам белсенділері жүргізген мониторинг нәтижесінде жалпы сомасы 602 миллион теңгеден астам сатып алу тоқтатылды. Атап айтқанда, бес өңірде солтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан, Жамбыл, Қостанай және Алматы облыстарында мемлекеттік сатып алуда бұзушылықтар анықталды. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің облыстық туризм басқармалары мен білім басқармаларының ведомстволық бағынысты ұйымдары тарапынан бағаны қымбаттату фактілері анықталды. Сондай-ақ Алматы, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарында азаматтардың қаржылық сауаттылығын арттыру және бюджет қаражатын бақылауға үндейтін ақпараттық билбордтар ілінді. Алматы облысының әкімдігінде арнайы брифинг, сондай-ақ өңірлерде 135 сарапшының қатысуымен 149 тікелей эфир өтті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты насихаттау мақсатында агенттік төрағасының кеңесшісі Жазира Жылқышиева мен Парасат жолы жобасының жетекшісі Сәдібек Түгел Жамбыл облысына жұмыс сапарымен келіп, өңір басшысы Бердібек Сапарбаевпен кездесті. Сервистік әкімдіктер мен фронт-офистердің Парасат жолы орталықтары мен бірқатар нысандардың жұмысымен танысты. Сондай-ақ агенттік өкілдері облыстың Байзақ, Жамбыл, Жуалы аудандарына барып, өңірлердегі зиялы қауым өкілдерімен, мемлекеттік органдармен, құзырлы орган қызметкерлерімен, жоғары оқу орындарының студенттерімен кездесіп, сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру нәтижелерімен хабардар етті. Агенттіктің аумақтық департаменттерінің басшылары өңірлерге, мемлекеттік мекемелер мен ұйымдарға, түрлі еңбек ұжымдарына, ауыл аудандарға барып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты, жаңа заңнамалық нормаларды түсіндіруге және қоғамда парасаттылық құндылықтарын қалыптастыруға арналған бірқатар шаралар өткізді. Маңғыстауда жастар белсенділері сыбайлас жемқорлыққа қарсы үндеу парақшаларын таратса, Түркістанда облыстық перинаталдық орталықта парасатты ұрпақ тәрбиелеуге үндейтін адал ұрпақ фоторамкасы орнатылды. Пандемия кезінде қоғамдық бақылауды күшейту мақсатында агенттіктің аумақтық департаменттері мен адалдық алаңы арнайы мониторинг топ мүшелері әлеуметтік маңызды нысандарға мониторинг жұмыстарын жалғастыруда. Осы аптада Алматы облысында өңірдегі дәрі-дәрмек тапшылығын болдырмау мақсатында тұрақтандыру қорлары, аудандардағы дәріхана қоймалары тексерілді. Нұр-Сұлтан қаласында, Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстарында шетелден келген гуманитарлық көмекті облыстың медициналық мекемелеріне жеткізуге мониторинг жүргізілді. Осы аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет 58 қылмыстық құқық бұзушылықты тіркеді. Оның 13-ші парақорлық, 7 жымқыру, 3-ші қызметтік лауазымын асыра пайдалану фактілері. 14-24 кол орталығына 616 қоңырау түсті, оның ішінде агенттіктің қызметі бойынша 122 кеңес берілді. Агенттік пандемия кезінде құқықтық тәртіпті сақтау, жемқорлық құқық бұзушылықтарының алдын алу және оның жолын кесу қызметі бойынша жедел тергеу қызметін қарқынды жүргізуде. Осыған орай агенттік онлайн оқу форматына көшуге байланысты мектеп оқушыларының оның ішінде аз қамтылған отбасыларды компьютерлік техникамен қамтамасыз ету үшін шұғыл қажеттілік ретінде бөлінген бюджет қаражатын ұрлау фактілері бойынша білім басқармаларының лауазымды тұлғаларына қатысты 6 қылмыстық істі тергеуде. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет жеделдетілген тәртіппен Қазақстан тұрғын үй компаниясының басқарма төрағасының орынбасарына қатысты қылмыстық істі сотқа жолдады. Ол ортақ мүлікті басқару бойынша ұйымның қызмет көрсету актісіне қол қойғаны үшін заңды тұлғаның құрылтайшысынан 2,4 миллион теңге сомасында пара алу күдігіне ілінді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Жамбыл облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басқармасының бұрынғы басшысына қатысты 100 мың ақш доллары сомасында пара алу фактісі бойынша қылмыстық істі тергеуді аяқтады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өзін антикор қызметкері ретінде таныстыру арқылы түрлі мәселелерді шешкені үшін 15 мыңнан 30 мың ақш долларына дейін және 30-дан 60 миллион теңгеге дейін ақша алған алаяққа қатысты тергеуді аяқтады. Қостанай облысында облыстық экономикалық тергеу департаментінің жедел басқармасының аса маңызды істер жөніндегі жедел уәкіліне қатысты жүйелі түрде пара алу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеуді аяқтады. Сондай-ақ Қостанай облыстық адвокаттар алқасының адвокатына қатысты сотқа дейінгі тергеу аяқталып, қылмыстық іс сотқа жолданды.
Маңғыстау облысында мұнайлы ауданы әкімі аппаратының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және автомобиль жолдары бөлімінің басшылығына қатысты кент ішіндегі жолдарды салу кезінде заңды тұлғалардан 1 миллион теңге мөлшерінде пара алу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеуді аяқтады. Осыған дейін аталған жол мәселесі азаматтық қоғам тарапынан қатаң сынға ұшырағанын атап өткен жөн.